Түркістан облысы әкімінің төрағалығымен аудан қалалардың даму бағытын талқылап, бекіту жұмыстары жалғасуда. Сайрам ауданының әкімі Арман Сәбитов ауданның 2030 жылға дейінгі даму жоспарын баяндады. Жиында экономика, ауыл шаруашылығы, кәсіпкерлік, туризм салаларын дамытып, жұмыспен қамту үшін тиісті басқарма басшыларының ұсыныстары қаралды. Облыс әкімі аймақта өндіріс орындарын арттырып, инфрақұрылым жүйелерімен қамтуды, туризмді дамытуды тапсырды. Ауыл еңбеккерлерінің өмір сүру сапасын жақсартып, табысын арттыруға бағытталған жобаларды көбейту керек, деді Дархан Сатыбалды. Жоқ, культура өзгерткенде, бәрін даласын қалып отыр. Кеше не түлкі басты көріп отыр, алма төгіліп жатыр, бір не деген алма көрдіңдер ме? Соны не үшін, өйткені переработка жоқ қой, ана пюре бар, неше түрлі нәрселер бар сейтін, ешқайсын қолға алмай жатырмыз қой. Себебі ой, соларды переработка болатындарды іздеу керек. Сосын сендерде ол өзімен өзі келіп жатқан нелер ғой, өздерің іздеп жатқан инвесторларың жоқ қой. Ну тағы бар ғой, іздену керек. Кожаларым жоқ, переработка керек. Потенциал бар ғой. Жақсы, онда мынаны бағана өзгерістерді енгізіп бекітеміз да, сосын жұмыс барысын аламыз. Биылғы 9 айдың қорытындысымен жалпы өңірлік өнім көлемі 203,1 миллиард теңгеге жетіп, өсім 19,2% құрады. Басым бөлігі ауыл шаруашылығы, өнеркәсіп, сауда, құрылыс салаларының үлесінде. Биылғы жылдың қорытындысымен жалпы өңірлік өнім көлемін 269 миллиард теңгеге жеткізіп, 12% өсімді қамтамасыз ету жоспарланған. Соңғы 4 жылда өзіндік кірістер 2 есеге ұлғайған. Енді ағымдағы жылдың 9 айында 51 миллиард теңге инвестиция тартылып, нақты көлем индексі 129,3% құрады. Тартылған инвестицияның 91,4% бұл жеке инвестиция. Жыл қорытындысымен 135 миллиард теңге инвестиция тарту жоспарланып, жеке инвестиция есебін 2,6 есеге ұлғайту көзделуде. Аудан экономикасын көтеру мақсатында 2025-30 жылдары 1,720 миллиард теңге инвестиция тарту жоспарланды. Осы бағытта инвестициялық жобалар пулы қалыптастырылды, яғни алдағы 6 жылда құны 1,1 триллион теңге құрайтын 105 инвестициялық жобаны іске асыру нәтижесінде жалпы 6000-нан астам жаңа жұмыс орындарын құру жоспарланып отыр. Өнеркәсіп саласында ағымдағы жыл 9 айында 41,1 миллиард теңгенің өнімі өндірілген, оның 80% өңдеу өнеркәсібінде өндірілген, жалпы нақты көлем индексі 108,7%. Аудан экономикасының өсу резервтерін тиімді пайдалану және жаңа өндірістерді іске қосу есебінен өнеркәсіп өнімінің көлемін 2030 жылға 3,7 есеге немесе 205,4 миллиард теңгеге жеткізу жоспарлануда. Паспорттарын қойдық, жалпы алдағы уақытта мына іске асатын инвестициялық жобалардың қатарына сүт өнімдерін өндіру, мал қалдықтарын өңдейтін цех, құрама жем шығаратын ауыр жүк көліктерін және кузов қарабұлақ және арнайы жасақталған көліктер шығару сияқты жобалармен тамақ өнеркәсібіндегі жобаларды іске асыру жоспарлануда. Аудан әкімінің айтуынша, негізінен сүт, ет шаруашылығына маманданған тамақ өнеркәсібі дамыған аудандардың бірі және кәсіпкерлік белсенділігі жоғары. Жыл қорытындысымен 135 миллиард теңгеге инвестиция тарту жоспарланып, жеке инвестиция есебінен 2,6 есе ұлғайту көзделген. Алдағы 6 жылда құны 1,115,3 миллиард теңгені құрайтын өнеркәсіп, ауыл шаруашылығы, сауда және туризм салаларында 100-ден астам инвестициялық жоба жүзеге аспақ. Нәтижесінде 7000-ға жуық жұмыс орнын құру болжануда. Гауһар Алдаберген, Бағдәулет Кемпірбай, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.